еліміздің солтүстігіндегі диқандар көктемгі егіс науқанын енді аяқтап, алқаптарды дәріліуге кірісті. Былтыр астық мол болғанмен, бағасы арзандап, сату, сақтау мәселесі күн тәртібіне көтерілген. Сондықтан оны реттеу үшін аграрлық салаға мемлекет қазынасынан қыруар қаржы бөлінді. Тегін емес, жеңілдетілген несиелік жолмен, сөйтіп төмендетілген пайыздық үстемемен несие беріп келеді. Бұл техникалық базасы орташа, бірақ қарызды қайтаруға қауқарлы құрылымдар үшін таптырмас көмек болып отыр. Биыл ұлттық холдинг 67 шаруашылыққа 10 миллиард 67 миллион теңге несие беріпті. Бұл соманың 75% егістік науқанына жұмсалған. Сәуір айында 14 миллион теңге несие алдық. Жеңілдетілген несие пайдалылығы жанармай қосалқы бөлшектер қымбаттап барады. Соны алдын ала сатып алып дайындап қоюға мүмкіндік туды. Әрі қайтаруымыз да жеңіл. Бидаймен немесе ақшамен де қайтарып беруге болады.